Көз бояушылық. Түркияға еліміз қар жинап жіберген кезелер керек емес. Сол 100 миллион теңгеге 200 қазақты жіберген дұрыс. Кеше ғана Түркияның Қахраманмараш қаласында тігіле бастаған қазақтың кезелерінің қажет еместігі айтылды. Түркияда жүрген отандасымыз 3-4 күн бұрын ғана елден қар жинап сатып алып, кеше Түркияның апатты аймағында тігіле бастаған кезелердің керек еместігін мәлімдеді. Көмектесуші еріктілердің қатарында жүрген ол киіз үй орнына экскаватор алуға жеттігін алға тартты. Оның айтуынша, үйінде астында қалған адамдарды құтқаруға адам саны жетіспей жатқан көрінеді. Қазақстаннан киіз үй келеді деп жатыр. Керек емес ол. Көз бояушылық. Сол 100 миллион теңгеге 200 қазақты жіберген дұрыс. Ол киіз үйде келеді. Ұшаққа ақша төлейді. Мынадай палаткалар бар. Мұндағылар киіз үйді құрама, әлде тірі адамдарды құтқарама. Киіз үйден гөрі экскаватор керек болып жатыр мұнда дейді Түркияда зілзала болған аумақта көмектесіп жүрген отандасымыз. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес Қазақстан Республикасы Түркия Республикасына қосымша гуманитарлық көмек көрсетеді. Гуманитарлық көмекке жалпы салмағы шамамен 55 тонна болатын киім-кешек, жылы күртешелер мен шалбарлар, қысқа шатырлар, металл керуеттер, төсек орын жабдықтары және басқа да күнделікті қолданысқа қажетті заттар бар. Жүктер әуе көлігімен Түркияның Газинтап қаласына жөнелтіледі. Қазақстан биыл ақпан айының басында болған жойқын жер сілкіністерінің салдарын жоюда Түркияға қолдау көрсетуде. Достар, біздің каналға жазылып, лайк басуды ұмытпаңыздар. Келесі шығарылымдар тек қана сіздер үшін.